Тікелей эфирде тәуліктің түнгі жаңалықтар топтамасы. Онымен таныстыратын Асаубек Айымбетов. Ассаламу алейкум. Боранда дасқан Айтекебе ауданы Қарабұтақ ауылының тұрғынының денесі Нәден қыстағы маңынан кеше кеште табылды. 35 жастағы ер адам осыдан 4 күн бұрын жоғалған болатын. Марқұмның денесін үсік шалған. Тағы бір үсіп қалған 40 жастағы ер азамат ауруханаға жатқызылған. Адамды жоғалып кеткен жөнінде шығулар болды. Соның ішінде кешегі күні Айтекебе ауданының Қарабұтақ ауылды мекенінің 10-15 шақырым жерде орналасқан қыстақтан екі адам шығып кетіп жоғалып кеткені жөнінде іздестіру жұмыстарының жаңағы нәтижесінде біреуі жаңағы даладан өлген күйінде табылды. Жаңағы далада адасып кетіп қатты салқын ауа райының температурасына байланысты, екіншісі жаңағы күйік үсік алуына байланысты аудандық емханаға, Айтекебе аудандық емханасына жеткізілді. Ал арасында КамАЗ, Газель, жеңіл көліктері бар, барлығы 25 техника Ақтөбе Орыс күре жолы бойындағы Әлімбет ауылы маңында бүгін 4-ші тәулік қар құрсауынан шыға алмай тұр. 100-ге тарта адамның асуы, жылынатын сұйық отын таусылған. Олар облыс орталығынан көмек күтуде. Ақтөбе Орск тас жолы бойындағы Әлімбет ауылы маңында 25-ке жуық көлік жиналып қалды. Қарға батып тұрған техникалар арасында КамАЗ жүк көліктері, Газель, жеңіл көліктер бар. 100-ге тарта адам 4 тәуліктен бері өздерімен бірге жолға алып шыққан ассуын жанар жағармайды тауысқан. Ақтөбе Орск тас жолының бойында тұрмыз. 100-ге жуық адам, 25 көлік. Жексенбі күні кеште қарға батып қалдық. Судан бері 4 күн өтті. Ассу жылнарға отынымыз бітті. Иван өзіміздің қала тұрғыны, Ресеймен екі ортада жүкті асумен айналысады. Орскіден қайтып келе жатқан беті боранға тап болып, жүк көлігі күртік қарға батып қалған. Оның анасы жауапты қызметтер көмегінен күдер үзгенін айтады. После обеда, воскресенье, они уже остановились в заторе. Олым жексенбі күні түстен кейін жолда қалдық деп хабарласқан соң 112-ге төтенше жағдайлар қызметіне хабарластық. Олар тек адамдарды құтқаратынын айтты. Ал жүк көліктерін қар құрсауынан алып шығу Қазақ автожолы мекемесінің міндеті көрінеді. Қазақ автожолы кәсіпорнынан көмек сұрадық. Ол жақтағылар уәдемен құтылды. Соңғы рет телефон шалғанымызда тракторшымыз шашап, ұйықтап жатыр деді. Мән-жайды білмек болып, Қазақ автожол мекемесіне хабарластық. Басшысы Әкімжан Өтемұратов ауа райының нашарлауынан жолды тазалау мүмкін болмағандығын жеткізді. Қазір Ақтөбе Орск бағытының қарын аршуға 3 техника жіберіліпті. Бүгін сағат 12-де Қазақ автожолының екі техникасы 95 километрден 10-15 километрге дейін қардан тазалап, Әлімбет поселкесіне кірді қазір. Енді бір сағаттан бері тұрған колонналар қалаға жіберіп жатыр. Бірінші кезекте жеңіл машиналар жіберіледі, автобустар. Жеңіл машина автобустар біткеннен кейін оның келесі кезектен жаңағы үлкен ауыр жүк машиналар жіберіледі. Себебі қазір машиналар бәрі бірге кетті, ана ауыр жүк машиналар жолға кедергі жасайды жүз қозғалысына. Сол себепті сондай өзінің кезегі бар. Ғалия Серікқызы, Айсұлу Махмұтова, Сергей Калашников, тәулік. Сондай ақ облыс төтенше жағдайлар департаменті өткен тәулікте қар құрсауында қалған 900-ден астам адамды құтқарды. Олардың арасында балалар мен жүкті келіншектер де болған. Бүгін боран мен аязға байланысты кей бағыттағы тас жолдарда көлік қозғалысына шектеу қойылды. Ақтөбе Астрахан, Қарабұтақ ауылы мен Қостанай облысының шекарасы аралығы Ақтөбе Орыс солтүстік айналма жол, Қандағаш ембі Шалқар, Ырғыз жолдарында қозғалыс тоқтатылды. Қазір республикалық маңызы бар жолдар қардан тазартылып жатыр. Бір тәулік ішінде жаңа Айтекебе, Ырғыз, Қарғалы ауданында жүргізілген құтқару жұмыстарының салдарынан 908 адам және 401 техника шығарылды. Қарда алған бұның бәрі жаңағы жүргізіп отқан департаменттің құрылымдық бөлімдері, ауданның әкімшіліктердің, ауданда орналасқан төтенше жағдай бөлімдердің және де Қазақ автодор жаңағы қызметтерінің жол тазалау жұмыстары бойынша атқарылған жұмыстары. Ақжар екі ауылының халқы қар күреумен айналысатын мекеменің қызметінен наразы. Бүкіл ауылды күртік қардан тазартқан техника учаскелердің біріне келгенде жұмысын тоқтатып кейін қайтқан. Көше тұрғындары аралда қалғандай күй кешіп жатырмыз дейді. Наразылық білдіргендерді Гүлвира Сейтенова тыңдап келді. 4000-ға жуық үй тігілген Ақжар екі ауылының тұрмысы жайлы. Елді мекеннің көгілдір отыны, жарығы, суы бар. Алайда қар жауса ауылда қатынас қиындайды. Қалаға дейінгі жол ашық, ал ауылдың ішімен жүру қиямет қайым.
үшкін болды, балларым сараққа бара алмай. Үйден қасы күрттік, сұртқа далаға туалетке бара алмай отырым мен өзім. Туалетке бара алмай отырым. Балларым келгенде күрекпен тазалап көтет, артынша қайта басады. Салмайым үйден. Кішкентай немерем бар, больницаға прививка аппаратығын. Оны апара алмай отырмыз. Екі немерем бар, міне үшінші күн. Біздің ала жол мектепке дейін тазаланбайды. Ол мектепке не болып атқан, дәрі міне бүгінгі дейін ешқандай қатынасымыз жоқ. Бірақ мектебіне айтып атымыз, жолдарымыз жүре алмайды. Балдарым екеуі біреуі бір оқиды, біреуі үш оқиды. Ол сол себептен мына балдарды біздер апара алмай тұрмыз. Қырға қарай осы міне қыс басталғалы жол тазаланған жоқ. Мектепке жету қиын. Біздерге жолды тек ана көшеден бастап тазартты. Менің күйеуім менің машинам шығу үшін мына жерге дейін өзі тазалады. Екі күн тазалады. Екі күн мына жерден баттым. Мен жаяу қатынадым. Былай көтеріп мені шығарып жібереді. Мен былай еңбектеп барып жүрдім. Бардым. Енді жұмыстан қалмау керек қой. Қалай бару керек? Даудың басы қары аршылмай қалған 150 метр жол. Соңғы борандардан соң ауыл ішін қардан тазалауға кіріскен дорожник мердігерлік мекемесінің арнайы техникасы осы маңға келгенде жұмысын тоқтатып, жарты жолдан кейін қайтқан. Көшені көрдіңіздер ғой? Басынан бастап тазалап, мына переулкқа шейін келді. Переулкқа шейін келді, мына жоғары қаратта көтерілген жоқ. Жоғары қаратта тазалаған жоқ. Кеше мысалы тазалап жүрді. Олар ана жерді тазалады, мына жерді тазалады, кім барып жаңа соңынан жүрсе, мен оны қалай сөйлесіп отқандарын білмеймін, тазалады. А мына біздің көшеге келген жоқ. Сонда мына жақтан өтті, ана жақтан өтті, мына жаққа келмей кетіп қалды. Бұл тазартатындарға үлгере алмайсыз дейді олар айтатыны. А біздерге мына балдардың оқуы бізге самый главный қиын болып тұрғаны. Ауылдың өзге аумақтарында жол ашық. Нөмірі бірінші аумақтық округі комитеті төрағасының орынбасары Мирасбек Қалмағанбетовтің айтуынша, елді мекен көшелерінің 80% қардан тазартылған. Ол белгісіз себептермен жартылай тазартылған көшеге трактор бүгіннен қалмай жетеді деп уәде берді. Қазір енді тоо дорожникке хабарласамын, техника сұраймын. Енді кішкене 100 метр жер ғой. Шындығына келген кеше мен ротормен жұмыс істеп кеттім мына айналаға. Шығып кетті. Сол жерге мен тракториске айтқанмын. Мен трактористем өзім жүретін болғанмын. Енді мен ана басқа тракторға кеткен кезде бұл тракторды разыбат еткен өздері шақыртқан базаға. Соған тастап кетіп қалған екен оказывается. Қалған бір 100 метр 150 метр ғой. Енді оны бері қарай да шыға алады ғой төменге қарай. Қазір мен қолға аламын. Гүлвира Сейтенова, Алексей Оразов, Тәулік. Хабарымыз жалғастырамыз. Бүгін Нұр Отан партиясының облыстық филиалы ғимаратында мүмкіндігі шектеулі тұлғалар үшін ашық есік күні өтті. Қоғамдық қабылдауда партия мүшелері олардың өтініш тілектерін тыңдап, мәселелерді шешу жайын қарастырды. Сонда қабылдаудан соң партия басшысы Бауыржан Байбек, еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова және үкіметтік емес ұйымдардың жетекшілері өңірлермен онлайн байланысқа шықты. Бейне мәжіліс барысында елдегі мүгедектер қоғам мүшелерінің өмір сүру сапасын арттырудың нақты шаралары талқыланды. Ғалия Серікқызы тарқатады. Сандырға сүйенсек, елімізде 563 мың мүмкіндігі шектеулі жан бар. Олар жалпы халық санының 3% құрайды. Ал облысымыздағы мүмкіндігі шектеулі азаматтардың саны 18 мыңнан асады. Оның тең жартысы қалада тұрады. Бүгін Нұр Отан партиясының облыстық филиалы аталмыш санаттағы азаматтардың әлеуметтік проблемаларына қоғам назарын аудару, мұң-құқтажын тыңдап, бірлесе шешу үшін ашық есік күнін өткізді. Бүгінгі шара барысында, яғни басты мәселе, қоғамда мүмкіндігі шектеулі жандарға оңтайлы жағдай қалыптастыру мақсатында олардың көкейінде жүрген мәселелерін ортаға салып, шешімін таппай жүрген түйінді мәселелердің шешімін табуға мынау мемлекеттік мекеме басшыларының, басқарма басшылары, құзырлы мекемелер тарапынан керекті көмектер тарапында құқықтық кеңес беру мақсатында арналып отыр. Сал ауруына шалдыққан азаматтарды қолдау орталығының атқарушы директоры Гүлмейрам Сыражева мүмкіндігі шектеулі жандар өздерін қоғамның толыққанды мүшесі ретінде сезіну үшін бірінші орында оларды жұмыспен қамтамасыз ету керек деген ойда. Мүмкіндігі шектеулі адамдар әрине жұмыс жасағысы келеді, қосымша табыс табысы келеді. Бұл өмірде өз орындарын тауып, отбасына, елге қажетті адам болғысы келеді. Сондықтан да біз қоғамдық бірлестік өз тарапымыздан мүмкіндігі шектеулі адамдардың, соның ішінде жастардың осы қоғамда бәсекелестікке сай жұмысшы болуына ұмтылдыруға арнайы үгіт-насихаттар жүргіземіз. Мүгедектер қоғамы мүшелерінің арасында жоғары білімді, кей жұмыс түрлерін атқару қолынан келетін адамдар баршылық. Гүлмейрам Сыражева басшылық етіп отырған орталыққа жұмыс істеп келетін мүмкіндігі шектеулі жан аз емес көрінеді. Жалпы біздің қоғам мүгедектердің құқын шектемеу керек дейді ол.
Біздің еліміз мүмкіндігі шектеулі адамдарға кедергісіз қоғам болу керек дейді. Бұл деңізді тек қана тікелей қабылдамау керек. Яғни біз ғимараттарға, осы әлеуметтік маңызы бар ғимараттарға кедергісіз кіру ғана емес, сонымен жалпы қоршаған ортаның мүмкіндігі шектеулі адамның өмір сүруіне кедергі болмауы тиіс. Яғни ол керек кезінде өзіне қажетті білім алуға мүмкіндігі болуы тиіс, керек кезінде өзіне қажетті еңбек етуге мүмкіндігі болуы тиіс деймін. 54 жастағы екінші топтағы мүгедек Әлия Сақауова қоғамдық қабылдауға жұмыс сұрай келіпті. Үш баланың анасы бұған дейін екі жерде жұмыс жасаған екен. Мүгедектігім үшін берілетін жәрдемақы отбасымды аштырауға жетпейді. Сондықтан кез келген қоғамдық жұмысты атқаруға дайынмын дейді. Жоқ, любой, әйтеу қадір қаламгерші любой жұмыс істеуге талпынным бар. Енді зарплата қазір өзімнің екінші группа инвалидтік немен алудым топта 26 мың теңге. А кәдімгі халықтың алып отқан айлығындай екінші кәдімгі қоғамдық жұмысымыз кәдімгі 30 мың кем дегенде сондай немен жұмысқа тұрам келеді. Болат Төретаев бірінші топтағы мүгедек. Қоғамдық қабылдауға бойымтайын арқалап Әйтеке би ауданынан келіпті. 2009 жылдан бастап қосжанар көруден қалған. Ал оған дейін жеке шаруа қожалығында тракторшы болып қызмет етіпті. Ол уақытта шаруа қожалығының жұмысшыларына арналған үйде тұрған. Ал еңбекке жарамсыз болып қалғалы бері 5 баласымен үй күйсіз қалды. Үйге келдім ғой, сол квартира сұрап. 2009-дан бері мүгедек бірінші группа. Очередьте былтыр 34 болдым, білмеймін точно. Жаңа жеке қожалықтың үйінде тұрдым. Ол 3 жыл болғаннан кейін шығарып жіберді 2012-де. Үйді босатты. Енді амал жоқ, көріп отырмын, жаңа кішкентай пенсиям. Сосын келіншегім жаңа пол жуады школда. 20 мың айлығы. Бес балам бар. Бүгін мұндай мүгедектерге арналған ашық есік күні бір мезетте барлық облыста өткізілді. Қоғамдық қабылдаудан соң партия басшысы Бауыржан Байбек, еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова және үкіметтік емес ұйымдардың жетекшілері өңірдегі өкілдермен онлайн байланысқа шықты. Бейнемәжілісте әрбір өңір қабылдауға келген мүгедек азаматтардың мәселесімен бөлісті. Проблеманы шешу жолдары қарастырылды. Ғалия Серқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Тікелей эфирдегі тәуліктің түнгі хабары осымен аяқталды. Ал мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Эфирде жүздескенше аман болыңыздар.